Ешкім айтпайды мына Жаңа Қазақстан деп. Мә, тамаққа ола қырылып жатыр. Обязательно. Мына Әзірет мешітте тамақ таратқан мына қырғын болып жатыр. Ұят қой мынау деген. Е, мына біреу. Е, мына басқа адам көрсе, ұят қой мына. Не болды? Е, не болды? Ұят тірлік, ұят, ұят. Жаңа Қазақстан дейді еще. Міне, тамақ болмағаннан кейін қайтадан келе жатыр мыналар. Тамақ деп мына жақтан ана жаққа, ана жақтан мына жаққа жүгіріп жүр бәрі. Мешіттің ішінде ұйықтап жатқан еді бәрі. Ешкім қалған жоқ. Чисто ұят тірлік болды мынау. Мешітте адам болмаған шығар. А? Мешіт ішінде адам болмаған шығар деймін да. Иә, ұйықтап жатқанның бәрі шығып кетті. Мен бір екеуін танып тұрмын да. Қатты ұйықтап жатқан бағана.